Жерімнің сүйем ауасын, суын, даласын. Ғажайып мекен, мұндайды қайдан табасың? Қасиетке ие, құдіретке ие туған жер жазады тіпті көңілдің кірбің наласын. Ғажайып мекен аллеясында 10 Ж, 6 Б, 6 Г, 5 А және 8 А сынып оқушылары сынып жетекшілерімен бірге аллеяны абаттандыру жұмыстарын жасады. Балалардың сондай белсенділікпен, сүйіспеншілікпен жасап жатқан жұмыстарынан ата-аналар да тыс қалған жоқ. Бірі қолына күрек алып, жер қашауға көмектессе, бірі шыршаның түбін қопсытуға қол ұшын берді. Бұл алтын ұямызға, туған жерімізге деген сүйіспеншілік болса керек. Жер бетіндегі тіршілік атаулының еркелігін көтеруден, қойнауындағы байлығын беруден шаршамайтын жер анамыз риза болсын.